Қаржы академиясы акционерлік қоғамының колледжі 2020-2021 оқу жылына келесі мамандықтар бойынша талапкерлер қабылдайды: қаржы, есеп және аудит, бағалау, маркетинг, туризм, ақпараттық жүйелер, есептеу техникасы және бағдарламамен қамтамасыз ету. Оқыту мемлекеттік тапсырыс және келісімшарт негізінде жүргізіледі. Егер де сапалы білім, саналы тәрбие алам десеңіздер, біз сіздерді келесі мекенжай бойынша асыға күтеміз: Нұр Сұлтан қаласы, Ілияс Есенберлин көшесі, 25-үй.